Ал батыс Казахстан облысының Березовка ауылында жауған бұршақтан 200-ден астам үй мен 30 шақты көлікке едәуір зақын келді. Төтенше жағдайлар департаментінің мәлімдеуінше бұршақтың үлкендігі 45 мм-ге дейін жеткен. Қазір арнайы құрылған комиссия осы оқиға салдарынан келген шығын мөлшерін анықтауды. Адамдар арасында зардап шеккендер мен жазым болғандар жоқ. Бұршақтың жауы жаз мезгілінде жиі болып тұратын құбылыс. Сондықтан оны нөсер жауы мен қатты дауылдан бөліп қарауға болмайды, дейді жергілікті ауа райын болжау мамандары. 23 күні нөсерлі жаңбыр мен найзағай болады деп болжанды. Тиісті органдарға берілді бұл ақпарат. Бұршақ дегеніміз жауын шашын, найзағай мен нөсерлі жаңбырға тән құбылыс. Бұл бұршақ дегеніміз қауіпті құбылыс қатарына жатады. Алдымыздағы 10 күндің бойынша пока облысымызда жауын шашын болжанбауда. Алдымыздағы демалыс күндері желдің күшеюі байқалды.